Ассаламу алейкум, эфирде хабар 24 арнасын кезекті жаңалықтары, студияда жұмыс істейтін азамат Әбілқайыр. Шығыс Қазақстан облысы Шемонайха ауданына қарасты 4 ауыл ауызсыз қалуы мүмкін. Елді мекендердегі орталық су жүйесі істен шығып жатыр. Құбырлар инженерлік коммуникацияның тозуынан бұзылған. Тұрғындардың шағымын тілшіміздің деп айтты, біз де көрейік. Первомайский кентінің тұрғындары әкімдіктен көмек күтпей-ақ апатты жағдайдағы құдықтарды жөндеуге кіріскен. Сделали его, приготовили все, а никаких движений нет. Все вот уже сколько стоит, самой весны. Колодец вы за свой счет делали? Да, конечно. Десе де ауыл тұрғындары мәселені шешуге қауқарсыз, коммуникацияны қалыпқа келтіру үшін қыруар қаржы қажет. Эти места мы вот таким образом ограждаем, чтобы кто-то не попал сюда, не провалился. Сейчас через каждые 10 метров у нас... Су құбырлары тесіліп жатыр, 10 метр сайын ақаулар анықталды, оған қоса кей жерлері шіріп кеткен. Елді мекендегі ортақтандырылған жүйенің жағдайы осындай. Құбырлар шіріп кеткендіктен судың түсі өзгеріп сапасына шарлаған. Бұл сорғы станциясы суды ертістен алып тазартады. Өзінің деңгейі төмендесе болды, жұмысы қиындай түседі. Бұған дейін ауылды тіршілік нәрімен қамту үшін артезиан ұңғымаларын пайдалану мәселесі көтерілген. Алайда экологиялық жоба аяқсыз қалды. Бұл мәселе туралы 8 жыл бойы айтып келем. Жер асты суын тарту туралы мәселені шенеуніктерге сан жеткіздік. Нәтиже жоқ. Біз күтуден шаршадық. Өзекті мәселе жергілікті биліктің шеті назарында. Алдағы уақытта жаңа сорғы станциясын салуға қаражат бөлінеді. Бірақ жобаны іске асыруға кем дегенде бір жыл керек. Су құбырларын жөндеуге бюджеттен, аудандық бюджеттен 90 миллион қаражат бөлінді. Қазір тамыз, қыркүйек айларында жұмыстар толығымен жүргізіліп, қысқа дайындық аяқталатын болады. Сонымен қатар Первомайский кентінде екінші жобаны іске асыру жоспарлануда. Ол Ертіс өзенінің жағасында жаңадан су ұңғымаларын орнату, таза суды халыққа жеткізу. Бұны жобалау сметалық құжаттамасы дайын. Оны қаражат бөлуге бюджеттік өтінімдер берілді. Жаңа ұңғымаларды орнатуға 240 миллион теңге қажет. Жоба қолдау тапса, келесі жылы жүзеге асырылады. Ақмарал Есімханова, Вячеслав Ветлугин және Жігер Бабаханов, хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы. Павлодар қаласының тұрғындары ойын алаңдары құрылысының ұзаққа созылып кеткеніне шағымданып отыр. Көктемде көпқабатты үйлердің ауласындағы алаңқайлар сүріліп тасталды. Бетон төселіп, жаңа алаңға орын дайындалды. Жоспарға сай жыл аяғына дейін бірыңғай үлгідегі жүздеген алаң жабдықталуы тиіс еді, алайда жоспар орындалмай жатыр. Павлов көшесіндегі 10 қабатты үш үйдің ауласындағы ескі алаң мамыр айында бұзылды. Екі апта ішінде жаңасын салып береміз деген мердігер уәдесінде тұрмады. Когда шли месяца, шли дни, мы начали. Шілде айында салынады, деді. Жаз өтіп барады, балалар аптап ыстықта бетонның үстінде ойнап жүр. Жығылып, дзелерін сырып алады. Өте қауіпті. Біздің бұған дейінгі ойын алаңымыз жақсы болатын. Соны қалдырғанда мұндай шу көтермейтін едік. Бетонның үстінде асыр салып ойнап жүрген балалар да жаңасын асыға күтуде. Мне не нравится то, что здесь площадки нету, негде играть. Приходится мяч вытаскивать и в кольцо только бросать. Аулаларды абаттандыру ісі бойынша қала әкімдігі ауқымды жұмыс жоспарын құрған. Бір үлгідегі 150 алаң орнатылуы тиіс еді. Бүгінгі таңда оның 28-і қойылды. Бірақ қажетті ойын жабдықтары толық алынбапты. Жоба бойынша ойын алаңы 13 элементтен тұрады. Ол турник, сырғанақ, әткеншек сынды өзгеде ойын құралдары. Поставки сертифицированных. Сертификатталған ойын элементтерін жеткізу ұзаққа созылып кетті. Осыған байланысты жұмыс тоқтап тұр. Алдағы күндері ойыншықтар тиелген жүк көліктері қалаға келеді. Балалар алаңын абаттандыру жұмыстары толық көлемде жалғасады. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі тамыз айының соңына дейін жұмыстың 50%-ын аяқтайды. Партияның бақылау комитеті оны қолына алды, мониторинг өткізді. Бүгінгі таңда тамыз айына дейін осы элементтер бәрі толық құрылатын болады. Ал қалған ойын жабдықтары қазан айының ортасына дейін мердігер уәде беріп жатыр, орналтылатын болады. Өткен жылы Павлодар қаласы бойынша 175 балалар алаңы жаңартылды. Биыл 150, келесі жылы тағы 135 алаңды абаттандыру көзделген. Жобаны уақытында аяқтауға қолбайлау болатын тұстар да бар. Мамандардың айтуынша, елімізде ойын құралдарын жасайтын ірі кәсіпорындар жоқ. Олардың көбі тапсырыспен Ресейде жасалады. Қарлығаш Қасиетова, Жеңіс Темірболат, хабар 24, Павлодар.
Жаханнан бірер ақпар, Словенияның солтүстігімен батысында су тасқынан екі адам қаза болды. Толассыз жауынан елді мекендерді су басып, бірқатар ауданнан тұрғындар қауіпсіз жерге эвакуацияланды. Камник қаласында төтенше жағдай жарияланды. Елдің солтүстігіндегі барлық тас жолдар жабылып, кей бағыттағы пойыз жүрісі тоқтатылды. Табиғат апатынан біршама жерде электр желісі бүлінген, 16 мың тұрғын жарықсыз қалды. Ақшының Алабама штатында да жаңбырдан кейін дауыл соғып, су тасқыны басталды. Ұйытқып соққан желден кейін ағаштарымен электр бағаналары олап, кей мекендер электр энергиясынан ажырақ балған. Жергілікті метеорологиялық қызмет алдағы күндерде штатта жауын жауады деп хабарлап отыр. Бразилияның Амазония аймағында биыл қайта алапат орман өрттері болуы мүмкін. Жергілікті экологтар осылай деп отыр. Себебі тынық мұхитының экваторлық бөлігінде табиғат апатынан өңірде күн ысып, алқаптардың отқа орану қаупі күшейген. Әсіресе талдар оталып, тақырланып қалған алқаптардың өртену қаупі жоғары дейді мамандар. Соңғы 4 жылда Амазонияның орманын отау көбейді. Салдарынан ағаштар кесілген алқаптарда шөптер қурап, күн ысығанда тез тұтанатындай жағдай қалыптасқан. Осыған байланысты тамыз қыркүйек айларында аймақта орман өрті жиілеуі мүмкін. Мексиканың батысында жолаушылар автобусы құзға құлап, 18 адам қаза тапты, тағы 23 жолаушы жарақат алды. Оқиға Тепик қаласына жақын жерде түн ішінде болған. Таудағы жолмен келе жатқан автобус жолдан шығып кетіп, 40 метрлік жырадан құлап түскен. Көліктегі жолаушылардың дені ақш азаматтары. Апаттың себептері анықталып жатыр. Хабарым жалғастырамыз. Маңғыстаулық шеберлердің түйе жүнінен әзірлеген бұйымдары Қырғызстанда сатылымға шығарылды. Айта кеткен жөн, аймақта бір ауыл, бір өнім жобасы сәтті жүзеге асып келеді. Мәселен, Құрық ауылының 30-дан аса қыз-келіншегі тігін өнерін үйреніп, кәсіп ашуға мүмкіндік алып отыр. Құрықтағы тігін цехында жұмыс қызу. Бір бөлмеде бірнеше әйел балаларға арналған қыстық аяқ киімін түр-түрін жасап жатыр. Әсіресе байпақ пен шәркиге нарықта сұраныс жоғары дейді. Тазаланған түйе жүнін илеу, қалыпқа келтіру, түрлі түсті жіппен көмкеріп ішу қолмен жасалады. Осайша жылы әрі ыңғайлы экологиялық таза өнім дайындалады. Бізден шығатқан өнімдерді сату, мұны осы бақсатында соларға орын берілеу жөнінде ұсыныстар болды. Біз оны өте құптаймыз. Әйелдер бар, ауылда жұмыссыз әйелдер, сонымен бірге мүмкіндігі шектеулі жандар бар, және сонымен бірге қолөнершілер. Ағаштан, теріден, жүннен жасайтын қолөнер шеберлерін біріктіріп, осы жерде Құрықта біз бір ауыл бір өнім жобасында жұмыс жасап жатырмыз. Көршілес қырғыз өзбек елінде мал жүнін өңдеп, әртүрлі бұйым жасау өндірісі жақсы дамығаны белгілі. Қазақстандық шеберлер бір ауыл бір өнім жобасы арқылы осындай деңгейге жетуге үмітті. Былтыр Маңғыстау өңірінде Құрық ауылы таңдалып, кәсіби ісмерлер жергілікті тұрғындарды ата кәсіпке баулады. Мемлекет қолдауымен ашылған шағын кәсіпорында түйе мен қой жүнінен кәдесый ойыншық, сырт және аяқ киімдер әзірленеді. Өйткені біздің бірінші партиямыз деп айтуға болады. Бішкек қаласына осы бір ауыл бір өнімнің жетекшісі өзі жеке барып тапсырды. Ол бірінші осы бір ауыл бір өнімнің Қазақстан бойынша экспортқа шыққан бірінші оқиға болған деп айтуға болады. Бүкіл осы Қазақстанға бір үлкен жеңіс деп санаймын. Өйткені ауылдардың әйелдерінің қолынан шыққан дүниесі шетелге шығып тұрғаны осы күн болып тұр. Біз үшін бұл үлкен мақтаныш. Айыр қалпақты ағайын тұраныс берген жағдайда маңғыстаулық шеберлер тауардың жаңа партиясын жөнелтуді жоспарлап отыр. Сондай ақ Жапонияға экспорттауға дайындықты бастады. Ең басты мақсат еліміздегі қонақ үйлерде отандық өнімдерді қойып, туристерді таңғалдырмақшы. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Қазақстандық велошабандоз Александр Винокуров әлем чемпионатында алтын медаль жеңіп алды. Велосипедші Глазго қаласында өткен әлемдік бәсекеде 50 плюс жас санатында өнер көрсетті. Екінші орынды испандық спортшы алды. Ал үздік шықты Адриан Яш түйіндеді. Айта кету керек, Винокуров Таиландта маусым айында өткен Азия чемпионатында да жеңіске жеткен болатын. Ал біздің әзірге айтарымыз осы. Хабар 24. Құтты болсын.